Қайырлы күн, құрметті достар, сіздермен бірге Жарқынайдың кеңестері каналы. Бүгінгі мен сіздерге айтайын деп отырған кеңесім жалпы ұстаздарға, сынып жетекшілерге арналады. Осы жаңадан болып жатқан сынып жетекшілерге, немесе бұрыннан сынып жетекші болып жүрген жаңа ұстаздарға менен бір лайфхак болсын. Сіздер білесіздер, я жылда оқушылар кітап алған кезде кітапты алады, біз мынандай кестеге плюс қоямыз, я бірақта жылдың аяғында ол оқушылар жаңа кітапты кейбіреуі мойындамайды алғанын, я сіз маған бермедіңіз, сіз шатасып плюс қойып қойдыңыз, сіз маған ондай кітап бермедіңіз, маған бір кітапты кем бердіңіз деген сияқты алғандарын мойындамай қоюы мүмкін. Не ондай жағдайлар өмірде өте көп кездеседі. Сол үшін мен міне өзімнің 3 жылдан бергі пайдаланып келе жатқан лайфхагыммен бөлісейін деп едім. Міне мен мынандай өзіме кесте жасап алдым. Бұл кестені мен осы екі кестені де мысалы сыныбымда 18 оқушы болса, 18 оқушының барлығына таратам. Оны қалай таратам? Осыны 18 ұштық қылып шығарып аламын. Мына жерге оқушының аты жөнін жазамын. Қазір оқушының аты жөнін деп жазып қояйын. Оқушының аты жөні. Жарайды, пока осылай тұра берсін, а то мына жақтардың бәрі қазір кетіп қалады екен. Оқушының аты жөні. Емінді алған кезде, мысалы қазақ тілін алдыма, плюс қоям ручкамен шығарып алып. Қазақ әдебиетін алдыма, плюс қоям. Орыс тілі бірді алдыма, плюс қоям деген сияқты. Сосын барлығын қойып болғаннан кейін аяқ жағына міндетті түрде жаңағы қанеше кітап алды. 25 кітап болса 25 қолымды қоям. 22 кітап болса 22 деймін де қолымды қойып берем. Болды, бұл алды деген сөз. Дәл солай мына жаққа да соны көшіріп беремін. Бұның біреуі менде болады, міндетті түрде копиясы, біреуі оқушының қолына берем. Себебі ол оқушылар өздері сол қолдарында болса, міне осынша кітап алдым деп олар плюс қойып кетеді ғой, болды, жүйелеріне кетті. Сосын мен мына жақтан ешқандай нәрсені өзгерте алмаймын. Солардың көзінше мен плюс қоямын, дұрыс па? Олар ертең айта алмайды, сіз маған өтірік плюс қойып жібердіңіз, мына кітапты маған бермедіңіз деп. Өйткені олардың да қолында осындай список бар. И одан кейін жылдың аяғында егер бұл списокті олар оқушылар жоғалтып алған жағдайда, оның копиясы уже менде бар. Көрдіңіздер ме? Мен көрсетем. И жылдың аяғында өткізген кітаптарына, мысалы қазақ тілді өткізді плюс, әдебиетті жоғалтып алса минус, уже мен саған жылдың басында бергем, міне плюс қойдым деп дәлелдей аламын. Ары қарай орыс тілін өткізді плюс, дәл солай барлығына ручкамен плюс қоямын да, соңында мысалы 21 кітап өткізді деп жазып беремін. Сонымен ол оқушы мысалы қазақ әдебиетін маған мысалы кітап өткізуге қарыз болып қалады. Ертең күні оқушы да, ата-ана да, біз көрген жоқпыз, сіз шатасып плюс қойып жібердіңіз. Мысалы, андай общий бізде кесте болады ғой, пәндер жазылып тұрады, оқушының фамилиялары жазылады, и барлығына плюс-минус қойып шығу керек. Сондай кезде сіз шатасып қойып кеттіңіз деген әңгіме болмайды. Сол үшін өздеріңізге осындай кесте сызып алып, оқушының қолына да берсеңіздер, және өздеріңізде де бір копиясы тұратын болса, экземпляры, онда ертең күні осындай түсініспеушіліктер болмайтын болады жылдың аяғында. Мен жылдың басында осылай жасап аламын. Және де бір жақсы оқушылар мысалға жылдың аяғына дейін ұмытып қалады. Сол 22 кітап екенін, неше кітап алғандарын ұмытып қалады. Мысалы маған жазады, апай, неше кітап алдық деп ше. Мен айтам, мен сендердің қолдарыңа осындай қағаз бергенмін. Сол қағаздарыңа қарап маған түгендеп алып келіңдер деймін. Сол қағаздарына қарайды да маған түгендеп алып келеді. Мен оларға не бердім, не бермедім. Мысалы мен оларға химия бермей қалсам, я химия бір оқушыға жетпей қалса, мен минус қоям. Ол бала уже химиясын іздеп әуре болмайды. Ой, мен мысалы химиям қайда деп, барлығы химия алды, мен де алдым ғой деген сияқты ұмытып қалуы мүмкін, е кейбіреу алғанын алмаған. Сол үшін оны іздеп әуре болмайды. А мына жерде минус тұр, демек мен химия алған жоқпын деген сияқты. Просто ол бір жыл бойы, енді 9 ай бойы оқитын болғандықтан, сентябрьде олар я деп кетеді. Енді адам болғаннан кейін ол адами фактор, ол жылдың аяғына дейін ұмытып қалады. 25-ші майда жаңағы мамырдың соңында, былайша айтқанда, ол оқушылар уже ұмытып қалады да, апай, мен қандай кітап алдым, мен мынаны алған жоқ, мен мынаны алдым, тізімін жібересіз ба, қандай кітаптар өткіземіз деп уже ұмытып қалады. Ол адами фактор, сол үшін оған ренжи алмаймыз. Сол үшін өзіміз де сенімді болу үшін, оқушылар да өздеріне сенімді болу үшін осындай кестені жасап, оқушылардың қолдарына берсеңіздер өте тиімді.
Егер менің көрсеткен лайфхагым ұнап жатса, міндетті түрде лайк басып, комментарийларыңызды, өз ойларыңызды жазып кетсеңіздер болады. Және де міндетті түрде каналыма жазылып алыңыздар. Бұдан да көп лайфхактар, қызықты мәліметтер күтіңіздер. Мен сіздерге өте қуаныштымын, жаңа мен қолдаушыларым келіп жатса.